13-cü kısqı Paralimpiada oyundarının kola jüldegeri Aleksandr Gerlits de sayesi nauqandan çet kalmadı. Azamat nömer 633-cü sayla uçaskesinde öz tandauın jasadı. Jalpa bu uçaskede bugün 2100'den astam jerlesimiz dauıs bermek. Елімізде ауқымды әрі маңызды саяси іс-шара өтіп жатыр. Конституциямыз жаңарып жаңғырады. Бүгін әр қазақстандық еліміздің болашағы үшін дауыс береді. Референдумға дейін облыстық мәслихаттың депутаты Евгений Кинсель ақпараттандыру жұмыстарына қатысып, қалың көпшілікті құлақтандырды. Ал бүгін азамат өз учаскесіне алғашқылардың бірі болып барып, таңдау жасады. Все, кому не безразлична судьба нашей страны. Еліміздің ертеңіне алаңдайтын барлық азаматтар бұл саяси науқаннан шет қалмауы тиіс. Референдум жаңа Қазақстанның алғашқы баспалдағы. Конституциялық заңдарға өзгеріс енгізілгеннен кейін еліміздің әрі қарай қалай дамитындығын көре жатармыз. Әрбір дауыс ел болашағы үшін маңызды. Бүгін нөмірі 575-ші сайлау учаскесіне таңдау жасауға келген сурт олимпиада ойындарының жеңімпазы Фархат Қыстаубаев осындай ойда. Развитие. Болашақта еліміз гүлденіп даму үшін бұл саяси науқаннан шет қалмауымыз керек. Референдум жастарымыздың жарқын болашақта өмір сүруіне жол ашады. Сол үшін әрбір азаматтың дауысы маңызды. Айта кетейік, бұл науқаннан кейін конституциядағы 31 бапқа өзгеріс енгізіліп, екі жаңа бап қосылады. Жалпы бүгін Петропавлда 80-ден астам сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.